Шымкент қаласының әкімі Ерлан Айтаханов азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдады. Әр тұрғынның шағымын жеке-жеке тыңдаған шаһар басшысы өтініштер орындалатынын жеткізді. Қала басшысының қабылдауына келген тұрғындар жұмыспен қамту, әлеуметтік жәрдемақы алу, атаулы әлеуметтік көмек тағайындау тәртібі туралы мәселені көтерсе, енді бірі баспанамен қамту, кәріз жүйесі, көше атауы, жол, газ, жарық мәселелерін айтты. Азаматтардың өтініштері мен ұсыныстарына жауап бере отырып, Ерлан Қуанышұлы тұрғын үйлер мемлекеттік тұрғын үй қорының тек өз кезегімен берілетін айтып, оларды бақытты отбасы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасына қатысуға шақырды. Сонымен қатар коммуналдық проблемалар рет-ретмен шешілетінін жеткізді. Жеке қабылдауға келген әр тұрғынның мәселесі өзінің назарында болатынын айтқан шаһар басшысы сала жетекшілеріне көтерілген мәселелер бойынша нақты тапсырмалар берді.